Саламатсыздар ма оқушылар? Математика сабағы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы өткенді бекіту. Бүгінгі сабақта сен алған біліміңді қолдануды үйренесің. Бірінші тапсырма. Есептерге сәйкес келетін өрнектерді тап. А. Бірінші альбомда 26 фотосурет бар. Ал екіншісінде одан 18-і артық. Екі альбомда неше сурет бар? Бізге бірінші альбомда белгілі, екіншісінде белгісіз, одан 18-і артық дейді. Және де бізге екі альбомда неше сурет бар екенін табу керек. Ол үшін өрнектің, яғни қай өрнек сәйкес келеді екен? Бірінші өрнек бізде сәйкес келмейді. Мына жерде бізде азайту деп тұр, ал бізде одан 18 артық деп тұр. Ендеше бізге келетін өрнек екінші. Себебі 26 деген ол бірінші альбомда, ал жақшаның ішіндегі ол екінші альбомның саны, яғни бірінші альбомда одан 18 артық, 26-ны 18-ге қосамыз. Сонда екінші өрнек сәйкес келеді. Саяхат кезінде машинемен жүрген жолға 12 сағат кетті. Бұл пойызбен жүрген жолға қарағанда 14 сағатқа кем. Жолға барлығы неше сағат уақыт кетті? Енді бізде 14 сағатқа кем дейді, яғни машинамен жүрген. Ендеше пойызбен жүрген ол 14 сағатты қосамыз керісінше. Және жолға барлығы неше сағат уақыт кетті. Яғни екіншісін тауып, пойызбен қанша кеткенін, содан кейін қосамыз. Ендешегі бұл жердегі өрнек, үшінші өрнек. 12 қосу жақшаның ішінде 12 қосу 14 жақшаны жабамыз. Және Б, бірінші топта 27 саяхатшы бар. Ал екінші топта одан 3 есе кем. Екі топта барлығы неше саяхатшы бар. Екінші топтағын табу үшін 27-ні 3-ке бөлеміз. Ал және де барлығын табамыз. Бірінші топта 27. Ендеше Б есепке сәйкес келетін өрнек екінші. 27 қосу жақшаның ішінде 27 бөлу 3 жақшаны жабамыз. Екінші тапсырма. Сурет бойынша неше есе артық, неше есе кем сөздерін пайдаланып, есептер құрастыр, оларды шығар. Бірінші тап суретке қарайық. Яғни бізде чемодан және сөмке берілген екен. Енді чемодан бізде 36 килограмм, ал сөмке болса чемоданға қарағанда 4 есе кем. Ендеше шешуін тапқанда 36-ны бөлеміз 4-ке, тем болады 9. Жауабы сөмкенің салмағы 9 килограмм. Енді екінші суретке қарайық. Рюкзактың салмағы 14 килограмм, ал чемоданның салмағы белгісіз. Бірақ ол чемоданға қарағанда, яғни рюкзактың салмағы чемоданға қарағанда 2 есе артық деп тұр. Ендеше шешуі 14-ті бөлеміз 2-ге, тем болады 7. Жауабы чемоданның салмағы 7 килограмм. Үшінші тапсырма. Есепте өрнектің мәнін табамыз. 6 мен 5-тің көбейтіндісі 30, 18 бен 6-ның бөліндісі 3, 45 бен 9-дың бөліндісі 5, 5 бен 8-дің көбейтіндісі 40, 24 бен 4-тің бөліндісі 6, 45 бен 5-тің бөліндісі 9, 8 бен 4-тің көбейтіндісі 32, 12 бен 3-тің бөліндісі 4, 28 бен 4-тің бөліндісі, мына жерде оқушылар қате кеткен, бұл жерде бізде 7. 9 бен 4-тің көбейтіндісі 36, 18 бен 3-тің бөліндісі 6, 7 мен 5-тің көбейтіндісі 35, 25 бен 5-тің бөліндісі 5, 36 мен 9-дың бөліндісі 4, 21 мен 7-нің бөліндісі 3. Тексеріп шығыңыздар. Келесі тапсырма, 4-ші тапсырма. Қабырғаларының ұзындығы 6 см және 4 см болатын тік төртбұрышсыз. Осы тік төртбұрыштың периметрін тап. Ендеше тік төртбұрышсыздық, оның ұзындығы 6 см, ені 4 см.
Енді периметр табамыз. Периметрді қалай табамыз, кәнеке? Периметрді табу үшін барлық қабырғаларын қосамыз. Немесе оны бірінші тәсілмен есептеуге болады. Яғни бірінші тәсілі P тең болады, жақшаның ішінде 4 см қосу 6 см, жақшаны жабамыз, көбейтілген 2 тең болады. 4-ті 6-ға қосамыз 10, 10-ды 2-ге көбейтеміз 20 см. Екінші тәсілі P тең болады, 4 см қосу 6 см қосу 4 см қосу 6 см тең болады 20 см. Жауабы тік төртбұрыштың периметрі 20 см тең. Бесінші тапсырма. А тапсырмасына қарай. 4 монетаның арасындағы біреуі жалған. Ол басқасынан жеңіл. Жалған монетаны табу үшін гір тасты табақшаға қоймай, неше рет өлшеу керек. Яғни, оқушылар, бұл жерде бізге 2 рет өлшеуге болады. Бірінші, яғни 2 жаққа 2 монетадан саламыз. Яғни бірінші мына жаққа 2 монетаны саламыз, және екінші жаққа тағы да монетаны мына жаққа саламыз. Сонда көреміз, яғни қай монеталар, яғни қай жақ жеңіл болса, сол монетаны қайтадан өлшейміз. Егер мына жақ жеңіл болса, қайтадан бір-бірден өлшейміз оны. Сол кезде қай монета жеңіл болса, сол, яғни жалған болатыны табылады. Енді Ә тапсырмасында қарайық. Бұнда енді бізде 8 монетаның біреуі жалған. Ол басқасынан жеңіл. 3 рет өлшеп, қай монетаның жалған екендігін анықта. Бұнда да дәл солай, яғни тең 8 монетаны 4-4-тен бөлеміз. 4 монетаны мына жаққа саламыз, және 4 монетаны екінші жаққа саламыз. Содан кейін, қай жақ жеңіл болса, сол жақты, яғни егер мына жақ жеңіл болса, оны қайтадан 2-ге бөлеміз. Яғни, мына жақтағын алып тастаймыз да, 2 монетадан саламыз. Бұл екінші біздің өлшеп жатқанымыз. Қай жақ жеңіл болса, оны қайтадан сол монетаны, яғни мына жақ болса, оны бір-бірден енді өлшейміз. Сол кезде қайсысы жеңіл болса, сол жалған. Міне, яғни 3 рет өлшеу арқылы біз қай монетаның жалған екендігін анықтадық. Келесі 6-шы тапсырма. Әрбір қатардың жазылу заңдылығын анықта. Әр қатарда кем дегенде 12 сан болатындай жалғастырып жаз. Енді бірінші заңдылықты анықтап аламыз. 1, 3, 5, 7 еше бізде тақ сандар кезектесіп жазылған, иә? 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23. Келесі Ә тапсырмасын қарайық. 1, 4, 7, 10, яғни арасында неше саннан қалып тұр? 3 сан қосылып отыр, иә? 1-ге 4, солай. 10, 13, 16, 19, 22, 25, 28, 31, 34. Келесі Б. 40, 38, 36, 34, яғни екеуіне кем тұр. 32, 30, 28, 26, 24, 22, 20, 18. Келесі В. 70, 64, 58, 52. Бұнда бізге 6 санға кем тұр. 52-ден кейін 46, 40, 34, 28, 22, 16, 14. Г. 5, 10, 15, 20. 5 санға артып тұр енше. 5-іне 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Және Д. 195, 90, 85. 5-іне кеміп тұр. 80, 75, 70, 65, 60, 55, 50, 45. Осымен оқушылар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.